2024 жылдың бірінші жарты жылдығында техникалық реттеу және метрология департаменті өңірдің 191 нысанын тексерді. Олардың 80%-ында заң бұзушылықтар анықталды. Әкімшілік айыппұлдар сомасы 15 миллион теңгеден асты. Өткен жылмен салыстырғанда өткізілетін шаралар саны 6,8 есеге өсті. Сауда, денсаулық сақтау, білім беру, көлік, ветеринарлық қызмет, ірі кәсіпорындар сияқты әртүрлі салалардағы субъектілер мемлекеттік бақылауға алынғанын ескерген жөн. Сфере технического регулирования, в том числе государственный контроль по надзору. Техникалық реттеу саласында оның ішінде өнімді айналымға шығару бойынша мемлекеттік бақылау және қадағалау 19 бақылау іс-шарасы өткізілді. 15 жағдайда бұзушылықтар анықталды. Анықталу 83%-ті құрады. Мысалы, Щучинск қаласындағы Автолюкс ірі сауда желілерінің бірін жоспардан тыс тексеру нәтижелері бойынша сатылатын партияға сапа паспортынсыз Ресей Федерациясының салқындатқыш сұйықтығын сату анықталды. Барлық жайдада біз жеделден қойып тиісті шараларын қабылдадық. 91 нысанға метрологиялық бақылау жүргізілді. Қортындысы бойынша 602 өлшем құралын қолдануға тыйым салынды. Зергерлік бұйымдар нарығы да тексеруден өтті. Как мы знаем, неупорядоченный ювелирный рынок может... Реттелмеген зергерлік нарық азаматтардың құқықтарына елеулі зиян келтіруі мүмкін. Облыс аумағында 26 зергерлік бұйымдарды сатушы тіркелген. Департаменттің профилактикалық іс-шараларының нәтижелері бойынша таңбалау рәсімі 26 мыңнан астам бұйымға қатысты жүргізілді. Осы бағыттағы жұмыс тұрақты негізде жүргізіледі. Бірінші жарты жылдықта техникалық реттеу жөніндегі ахуалдық штабтың екі отырысы өткізілді. Нәтижесінде аттракциондар мен балалар ойын алаңдарын бекіту мәселелері шешілді. Әкімдер аттракциондарды есепке қою алгоритмін әзірледі және жергілікті жерлерде бекітуге ұсынды. Сабина Жамшитова, Вероника Цветкова, Дархан Мыржыбаев, Бекжан Төлебек, Көкше ақпарат.